Шығыс Қазақстан облысында жүргізілген арабат операциясы барысында түрлі тауарлар, валюта және есірткіні шекарадан заңсыз алып өтудің бірнеше жолдары әшкереленді. Сондай-ақ көрші Қытайға заңсыз жолмен үлкен көлемде марал мүйіздерін және құрт жөнелтіп жіберу әрекетіне тосқауыл қойылды. Тау гүлдерінің тамырларын мекендейтін бұл ерекше құрттар қызыл кітапқа енгізілген, ал Қытайда оларды халық медицинасында қолданады. Заң бұзушылар құнды тауарларды шекара арқылы әртүрлі азық-түлік ретінде алып өтпек болған. Осы құрттарды соқтың шығынның тетрапакеттеріне салынып, сол тетрапакеттермен бірге жасырын түрінде шығарған мезетте ұсталған. Бұл фактор деректер бойынша бізбен алдын ала тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.